Қайым Мұхамедхановтың Абайдың әдебиет мектебі атты еңбегі Семейдегі мұражайға қойылды. Ғалым дәлі осы еңбегі үшін қылышынан қан тамған кеңестік кезеңде талай қуғын сүргін көрген еді. Абайтану ғылымының негізін қалаушы, аудармашы, драматург Қайым Мұхамедханов қазақтың тұңғыш гимнінің авторы. Ағартушының елге сіңірген еңбегі орасан. Музейде Абай шығармашылығы, Абай жолы, әлем әдебиетінің жауһары және Мұхамедханов Абайтанушы деп аталатын көрме ұйымдастырылды.